Тарихи мұра баға жетпес қазына. Бүгін мәжіліс қабырғасында еліміздің тарихи мәдени мұрасын қорғау туралы заң жобасы таныстырылды. Маңызды құжатта қандай мәселелер қамтылған? Бұл туралы дәл қазір парламенттен әріптесім Дариға Ташенова баяндауға дайын. Дариға, сіз тікелей эфирдесіз. Қайырлы күн, Дастан. Я бүгін мәжіліс депутаттарына тарихи мәдени мұра нысандарын қорғау және пайдалану туралы заңның жобасы таныстырылды. Депутаттар оны мақұлдап, алдағы уақытта өтетін отырыстарда қарап, қызу талқылайтын болады. Кездесуге ғалымдар, археологтар да қатысып, құжат жайлы өз пікірмен бөлісуге мүмкіндік алды. Заң жобасын әзірлеушілерге көп сұрақ қойылды. Әсіресе мәдени мұраларды анықтау, есептеу, зерделеу, мониторинг жүргізу жолдары мен оларды қорғауға қатысты сұрақтар болды. Мәдениет және спорт министрі Арыстанбек Мұхамедиұлының айтуынша, құжаттың арқасында мәдени мұралар мәртебесін анықтауға мүмкіндік береді. Заң жобасында салада халықаралық ынтымақтастыққа жәрдемдесу тетіктері де көрсетілген. Мәдени мұра нысандары бірнеше санат бойынша бөлінеді, ал әрбір нысанның қай санатқа жатқызылатынын арнайы құрылатын комиссия мүшелері анықтайтын болады. Және де заң жобасында археологиялық, ғылыми, реставрациялық жұмыстарды жүзеге асыру жөніндегі қызметті лицензиялау туралы бапта бар екен. Жаңа заң жобасына сәйкес бұл нысандардың орнын ауыстыруға немесе өзгертуге қатаң тыйым салынған. Ал дәл қазір осы заң жобасының ерекшеліктері жайында баяндап беруге бізге мәжіліс депутаты Нұрлан орынбасар ұлы Дулатбеков ұрза келіп отыр. Қайырлы күн. Жалпы жаңа сіз осы отырыста сөз сөйледіңіз, бірқатар ескертулер болды, және өз сіздің тарапыңыздан қандай да бір толықтырулар енгізу керек пе? Бұл заң жобасы әлі шикімі, сол жайлы бізге айтып берсеңіз. Өте маңызды заң. Ол біздің республикамыз үшін, біздің мемлекетіміз үшін үлкен маңызы бар заң деп ойлаймын. Сондықтан да қызу талқылау, 2 сағаттай бойы талқыладық. Енді мен заңгер ретінде бұл өзі жаңағы осы заңды алып келген азаматтарға бір тілегіміз болды. Заң сапалы болатын десек, оның негізгі объектілерін сол зерттеу және осы қандай қоғамдық қатынастарды реттейді, міне осыған қатты назар аударуымыз керек. Әсіресе 4-ші және 5-ші бапқа байланысты заң жобасының біраз әңгімелер болды. Сондағы біздің айтқанымыз мәдени ескерткіштермен және мәдени мұраның арасындағы алшақтықты сезінуіміз керек. Өйткені мәдени мұра дегеніміз ол тек қана мәдени ескерткіштер емес, сонымен қоса ол үлкен жаңағы материалдық және материалсыз еместікте мұралардың жиынтығы ретінде қаралу керек. Сондықтан да зерттеу немесе жаңа қоғамдық қатынастарды реттеу барысында осы мәселені зерттеу кезінде осының объектілерін кеңейту мәселелерін біз көтеріп отырдық. Өйткені ол өте маңызды сұрақ. Сол тараптан келген кезде менің ойымша осы заңды ұсынып отырған мәдениет министрлігі де біздің айтқан ойларымызбен келісті. Енді жұмыс тобында біз бұған кеңірек тоқталатын боламыз және кеңірек бұл мәселелерді өзі күн тәртібінен түсірмей әрқашан сұрап отыруға тырысамыз. Өйткені мәдени мұра ол халықтың өзінің тарихтардан қалған үлкен жәдігері, сондықтан да оған мұқият қарау, оны заң жүзінде бекіту біздің міндетіміз. Нұрлан орынбасарұлы, мәліметтер бергеніңіз үшін көп рахмет. Жалпы осы сапалы заң әзірлеп шығаруларыңызға тілектеспіз. Көп рахмет сізге. Көп рахмет сіздерге. Айта кетейік, жаңа осы заң жобасын таныстыру аяқталды. Депутаттар оны қолдап, алдағы уақытта тағы да қарастыратын болады. Әлде әрине көп сұрақтар бар. Әсіресе халық қалаулылары осы мәдени тарихи ескерткіштерді киелі жерлерге бару, оларды туристік жерлерге айналдыру туралы сұрақтар көп қойылды. Және де болашақта бұл жерлерге барудың талаптары жайында көп мәселелер қозғалған болатын. Ал әзірге менің қолымдағы бар ақпарат осы. Дастан, сөз сізге, өзіңізде. Рахмет. Парламент қабырғасынан тікелей байланысқа шыққан әріптесім Дариға Ташенова.